Кишегеш Кілік спорт сарайында Құлагер және Ертіс хоккей клубтары арасында қарымта матч өтті. Тартыс ойында жерлестеріміздің айы оңынан туып, қарсыласты 3-0 есебімен тізе бүктірді. Осылайша солтүстік қазақстандық команда жаңа маусымдағы алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Толығырақ әріптесім Байболат Қолтановтың бейне материалында. Төреші ысқырғы шалынып, қос құрама хоккейшілер арасындағы матч басталды. Алғашқы минуттарда өткен жолғыда құлагерлік жігіттер белсенді. Периодтың басында тынымсыз шабуылдаған жерлестеріміз көп кешікпей есеп ашты. Бұл жолы 22-ші нөмірдегі Сергей Жаворонков көзге түсті. Алғашқы периодтың қалған минуттарында қос құрама ойыншылары бір-бірінің қақпаларын алма-кезек шабуылдағанымен есеп ашылмады. Міне көз ашып жұманша Құлагер мен Ертіс арасындағы матчтың алғашқы периоды де аяқталып қалды. Талодағы есе 1-0, әзірге жерлестеріміз алды. Бүгін теріскейлік команданың ойын өрнегі кешеге қарағанда өте тамаша. Матч соңына дейін дәл осы қарқынын жоғалтпай құлагерліктер жеңіске жетеді деп сенеміз. Келесі 20 минуттықты солтүстік қазақстандықтар тағы белсенді бастады. Жанкүйерлер қолдауынан қуат алған жерлестеріміздің осы сәтте ойын өрнегі көз сүйсіндіреді. Дегенмен де келесудің 22-ші минутында теріскейлік қорғаушы Евгений Гевель тәртіп бұзып алаңнан қуылды. Осы сәтте қонақтар сан басымдығына ие еді. Алайда көп кешікпей құлагерлік сұрмерген Сергей Жаворонков гол соғып дубль автор атанды. Сонымен таблодағы есеп 2-0, құлагерліктер алды. Екінші периодтың қалған минуттары тартысты өтті. Бірақ бұл кезеңде шайба соғылмады. Келесі 20 минуттықты жерлестеріміз сауатты ойнады. Әсіресе алдыңғы шептегі хоккейшілеріміз қонақтар қақпасының маңында қайта-қайта қауіпті шабуылдар ұйымдастырды. Ақыры матчтың 46-ші минутында Анатолий Васильев 3-ші шайбаны соқты. Көп кешікпей төреші ысқырғы шалынып, ойын аяқталды. Матч өте тартысты өтті. Бұл кездесуде өткен жылғы қателіктерге жол бермеуге тырыстық. Нәтижесінде жеңіске жеттік. Чемпионат жаңа басталды. Сондықтан ойыншыларға бірден мұз айдынына төселіп, бар шеберлігін салып, өнер көрсету қиын. Дегенмен бүгін матчта 3 ұпай алғанымызға қуаныштымыз. Енді жергілікті Құлагер хоккей клубы ел біріншілігінің келесі турын 42-тің 10-11 күндері тағы да өз айдынында өткізеді. Бұл жолы Петропавлға қонаққа өскемендік Алтай Торпедо құрамасы келмек. Байболат Құлданов, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.